Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен осында өте дәмді болып шығатын лаваштан жасалатын рулетиктің рецептісімен бөлісетін боламын. Сіз бұны ауызашарға немесе сәресіне жасасаңыз болады. Өте жылдам дайын болады. Видеоның соңына дейін қарап менімен бірге болыңыздар. Бізге ең алдымен салмасына тартылған ет, пияз және картоп қажет болады. Пиязымыз бен картопымызды осылай ұсақтап, майдалап тураймыз. Содан соң тартылған етімізге салып, тұз бұрышын салып, жақсылап араластырамыз. Оразаның алғашқы күні сәресіне дайындаған болатынмын. Осы тағамды өте тойымды және жылдам дайын болады. Міне біздің начинкамыз дайын болды. Дәміне қарай тұз, бұрыш, дәмдеуіштерін қосып, жақсылап араластырып аламыз. Ендеше дайын лавашымызға кішкене сұйық май жағып, салмамызды салып, рулет секілді орап шығамыз. Содан соң қызып тұрған пешімізге 180 градусқа жарты сағатқа қойып пісіріп аламыз. Мінекей дайын болып пісті, өте жұмсақ, дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ауызашарға, дастарханға, қонақтарыңызға ұсынсаңыздар да болады. Видеоларым ұнаса менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Ақбаян. Оразаларыңыз қабыл болсын.